Өңірде алғаш рет тави операциясы жасалды. Облысты көп бейінді аурухананың кардиохирург дәргерлері 79 жастағы науқасқа алғаш рет жоғары технологиялық транскатетерлі қолқа қақпағын имплантациялау операциясын жасады. Бұл ота бұрын батыс аймақта жасалмаған. Сондықтан алғашқа операция ұлты ғылыми кардиохирургиялық орталықтың дәргерлерімен бірлесе орындалды. Бір жарым сағатқа созылған ота сәтті өтті. Толығырақ әріптесімнің бейнематериалында. Дәргерлердің айтуынша, науқас 10 күн бұрын ауруханаға дем жетіспеушілік шағымымен түскен, яғни науқастың аорта қақпашасы тарылған. Мұндайда тави операциясын жасап, клапан орнатқан тиімді. Сол арқылы жүрек аортаға және одан әрі бүкіл денеге қан жіберіледі. В западном регионе Казахстана науқас отадан кейін реанимация бөліміне шығарылды. Жағдайы тұрақты. Тавиден кейінгі қалпына келтіру тез жүреді, яғни 2-3 күн емделіп, үйге шығарылады. Осылайша қалыпты өмірге қайта оралады. Облыстағы алғашқы операцияның сәтті өткенімен әріптестерімді құттықтаймын. Аурухананың перспективасы жоғары. Осы ретте емделушілерге мүмкіндік жасаған Жәнібек Сұлтанұлына алғыс білдіремін. Қазір науқас реанимация бөліміне шығарылды. Жағдайы тұрақты. Тавиден кейін қалпына келтіру тез жүреді, яғни 2-3 күн емделіп, үйіне оралмақ. Осылайша қалыпты өмірге қайта оралады, дейді дәрігерлер. Отадан кейін жағдайы науқастың тұрақты, қазір реанимация бөлімшісіне ауыстырдық. Енді Алла қаласа бақылап қарап, үйіне шығаруға дайындаймыз. Бұл біздің осы ауруханаға осындай шағыммен келіп жатқан алғашқы науқасымыз. Бірінші рет жасына байланысты үлкен болғандықтан кейін жаңағы кальцинированный аорта деген бар. Соған байланысты ашық түрде операция жасау қиын болғандықтан кейін жүректің жетіспеушілігі нашар. Соған байланысты мини-инвазивный аорта қақпашасына тави деген имплантация жаңағы аортаның клапанында салдық. Тави операциясы жоғары технологиялық медициналық көмек шеңберінде өтті. Яғни пациенттердің санатына қарай мұндай операциялар міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру және медициналық көмектің кепілдік берілген көлемі шеңберінде тегін жасалады, дейді ақ халаттылар. Сағира Өтепқызы, Ибрахим Иманғазиев, Дидар.